Сәлем достар, сіздермен бірге Дайблогер арнасы. Бүгін бізде сіздерге топ серверларды көрсететін боламын. Қалай кірілетіні, қалай кіреміз, қалай ойнаймыз, сіздерге толығырақ айтып беретін боламын. Міне менде 1.1.5 дейтін версия. Осыны жазып алыңыздар. Міне топ сервер. Бұл костюм. Осыдан сіздерге бүгінгі видеода осы костюмді көрсететін боламын. Бұл топ сервер. Міне қазақша осы сервер костюм. Міне осы негемен кіресіздер. IP портын жазып аласыздар. Міне істейді бұл. Бұл не істейді, сондықтан сеніңіздер маған. Міне. Міне. Бірінші сіздерде бұлай шықпайды. Менде ғана осылай шығып тұр. Сіздерде басқаша шығады. Мен өзім кодын жазуым керекпін. Міне, ол 729. Міне. Міне осылай мен кіремін. Менің заттарым. Өзім бұларды ұзақ жинадым, жаман. Рейд болды, ботинке қайда? Ботинке қайда? Понужи қайда? Мынау қайда? Мынау қайда? Мынау кетті. Кетті, ал енді бізде өзіңе выживать етуге болады. Менде көп жер бар, міне осы жерді тауып алыңыздар. Осы жерді тауып алсаңыздар, мен сіздерге көмектесетін боламын. Осы жерде мен тұрамын. Мына жерде менің үйім бар өзімнің. Мыналар қазылған екен. Ой, жоқ, бұлар қазылмайды. Мынау менің үйім, өзімнің үйімді өзім бүлдіріп тастадым алдында. Жақсы қылып салған едім, өзімнің үйімді өзім құрттым. Блоктар керек болды, заттар керек болды, сосын өзім салған үйімді өзім құртып тастадым. Ұмытып қалдым қайда екенін үйімді. Сат алу үшін өйстіп блоктар сатып алдым. Аламыз. Өте ограничен. Өйстіп біреудің сундуктарын ашсаңыздар сіздерге кірілмейді өйтіп. Өйткені біреудің жері болып саналады, ол арнайы қоршап қоюға болады соларды. Осы жерді тауып алсаңыздар, міне осы выживанияға бару дейтінді басыңыздар. Бірінші тіркелу үшін регистр деңіздер де, пробел жол ұстаңыздар да, не жазыңыздар. Өзіңіздің аттарыңызды жазыңыздар, сол кезде сіздерге кіріледі. Әшейін сундуктарды алсайық. Керек емес сундуктарды. Жеш. Қатат заттары көп. Көрдіңіз бе, оны өйстіп қатат заттар. Кейде қататыны бар. Бірақ алаңдамаңыздар, бұны разработчиктер ұстап жатыр. Көптеген выживание, выживать еттім осы жерлерде. Басқа біреулердің үйлері міне. Мені көрсеңіздер, сіздерге блок берем, алмаз берем. Так что мені тауып алыңыздар. Осы үйлерді көрсеңіздер, маған қарай келіңіздер. Мен дәл осы үйдің жанында тұратын боламын. Сіздер бір үйге не істеймін де. Міне. Осы үйде. Демек, бұл үйлер де біреуге тиесілі. Мына үйлерді сындырып көрейік. Бұл үйде біреуге тиесілі ме екен или не біреу салып жатырған. Ой, білмеймін әйтеуір. Мен әйтеуір өзім бұларды еңбекпен жасағам, алмаздарды көп таптым. Бірақ бір жерден алмазный блок көріп, соларды қазып алдым. Сондықтан міне осы үйлерді тауып алыңыздар, қараңыздар. Мен әзірге мына үйде болам да. Мына үйде бола тұрам. Осы үйге келіп, мені тауып алсаңыздар, менің атым Нұрбол 729 деп тұрады. Астына IP портын жаңа көріп алдыңыздар ғой, сол жерден қарайсыздар. Сондықтан сіздермен бірге болған Дәблогер арнасы. Сау болыңыздар.